Елбасының еліне сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Оны келешек ұрпақ біліп өсуі тиіс. Бұл оқушыларға мектеп қабырғасынан бастап түсіндірілу қажет. Ал тұңғыш президенттің бастаған игі істері ел саясатының негізгі бағдарына айналғаны жөн дейді жамбылдық ғалымдар. Нобель лауреатына тағайындайтын өзінің бір әсері, өзінің енді деңгейі жетіп тұр. Сол себептен әрине тек қана алғыста емес, ары қарай қандай жұмысты атқарады, оның рөлін ойлау керек. Саясатшы ретінде оған жететін енді авторитетті тұлға жоқ. Жаңа ұрпақтарға, жаңа мына мектепте оқитын кішкентайларымызға да түсіндіруіміз қажет. Бұл тұлға, ол тарихта қалатын тұлға әрине.